5-ші желтоқсан күні күнді жол-көлік оқиғасы орын алды. Дулати мен Мәделі Қожа көшелерінің қиылысында Hyundai Elantra мен Nissan соқтығысқан. Оқиға кезінде бағдаршам жұмыс істемеген. Куәгерлердің айтуынша Nissan көлігі Дулати көшесімен Рысқұловқа қарай келе жатқан. Hyundai көлігі Мәделі Қожа бойымен жүріп келе жатқан. Шамасы Hyundai жүргізушісі басты жолмен келе жатқан Nissan көлігіне жол бермеген. Соқтығысқаннан кейін Nissan жүргізушісі жылдамдықпен жеке үйдің қоршауына соғылған. Екі көлікті де қыздар басқарған Nissan жүргізушісі ауруханаға жатқызылды. Желтоқсанның бірінен бастап Қазақстанда маусымнан тыс доңғалақтар үшін жүргізушілерге айыппұл салына бастады. Шымкенттегі рейдтер ақпан айының соңына дейін жалғасады. Қазақстандық жүргізушілердің қыста жазғы доңғалақпен жүруіне тыйым салатын техникалық регламент осыдан 6 жыл бұрын күшіне енген. Сонымен бірге полицейлер жазғы дөңгелектерді қысқы доңғалақтарға ауыстырумен қатар аккумуляторды ішкі жылыту жүйесін жарықтандыруды тексеруді, сонымен қатар әйнек жуғышты толтыру қажеттігін атап өтті. Түркістан облысының тұрғыны заңсыз аң аулаған үшін жауапқа тартылды. Рейд барысында полицейлер қызыл кітапқа енген арқарды атып алған ауыл тұрғынын ұстады. Ер адам кінәлі деп танылып сотталды. Оған 7 жылға аңшылықпен айналысу құқығынан айыра отырып, 3 жыл бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалған. Сондай-ақ мемлекетке келтірілген шығын 15 миллион теңгеден астам соманы төлеуі тиіс. Полицейлер үйінде есірткі сақтаған шымкенттік екі тұрғынды ұстады. Есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел шаралар барысында есірткі заттарын сатумен айналысқан жергілікті тұрғынды ұстады. Тексеру кезінде 41 жастағы ер адамның үйінен 22 кипер пакет марихуана табылды. Тәркіленген заттың жалпы салмағы шамамен 170 грамды құрады. Екінші күдіктінің үйінен тәртіп сақшылары 220 грамм марихуана тапты. Ұсталғандар есірткі психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу, жөнелту және өткізу мақсатында заң сөндіру, қайта өңдеу, земдену, сақтау, тасымалдау бойынша күдікті деп танылды. Бұл заң бұзушылық мүлікті тәркіленіп 10 жылға дейін бас бостандығынан айырумен жазаланады. Түркістан облысының полицейлері жүргізушілер мен ауыл тұрғындарына ескерту жасауда. Тас жолдарда қараусыз қалған үй жануарларының қатысуымен жол-көлік оқиғалары көбейген. Осындай оқыс оқиғалардың алдын алу үшін патрульдік полиция батальонының қызметкерлері республикалық маңызы бар жолдарда күшейтілген қызмет көрсетуде. Шымкент тұрғыны ұлын әуежайға жұмысқа орналастыру үшін алаяқтық жасады деген күдіктіге бірнеше миллион берген. Жәбірленушінің айтуынша бейтаныс ер адам әуе айлағының қауіпсіздік қызметінен жұмыс табуға уәде берген. Күдікті өз қызметін 2,5 миллион теңгеге бағалаған. Бұл фактмен алаяқтық бабы бойынша тергеу басталды. 41 жастағы жергілікті тұрғын ұсталды. Айыптау қорытындысымен іс сотқа жіберілді. Алаяқтардың айласына түсіп қалмас үшін бейтаныс адамдарға сенбеңіз және ақша аудармаңыз. Қазақстанда қарашаның соңғы 10 күнінде 2,5 мыңнан астам қылмыс ашылды. Іздеудегі 200-ден астам қылмыскер ұсталған. Сондай-ақ полицейлер заңсыз айналымнан 123 келі есірткі және 60 келіге жуық синтетика тәркіледі. Есірткі сақтаған үшін 226 адам ұсталған. Заңнаманы бұзу фактілерін анықтау үшін саяжай алқаптарын, құрылыс объектілерін, базарларда, шаруа қожалықтарын, жалдамалы пәтерлерді, шалғайдағы және өзге де күмәнді орындарды, үй-жайларды аралау жүзеге асырылды. Іздеуде жүрген 219 қылмыскер ұсталды. Тыйым салынған заттарды заңсыз сақтағаны үшін немесе алып жүргені үшін 527 адам ұсталды. Оның ішінде есірткі құралдарын сақтағаны үшін 226 және 192 жарылғыш заттар мен оқ дәрілер алып жүргені анықталған. Сондай-ақ 180 мың әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. 4489 қорғау ұйғарымы шығарылып, 1077 арнайы талап белгіленген. Сондай-ақ полицейлер ішкі істер органдарында есепте тұрған 95 мың адамды тексерді.